Тәуелсіздік жылдары ауылдары қайта жаңғырған аудандардың бірі Әйтеке би. Аралтоғай, Құмқұдық ауылдарының тұрғындары мал ұстап, егін шаруашылығымен қатар айналысады. Соңғы жылдары кәсіпкерлік саласының дамуы жұмыссыздық мәселесін шешті деуге болады. Толығырақ осы ауданда болып қайтқан тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы баяндайды. Аралтоғай ауылы тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы тоқырауда бастан кешірген елді мекендердің бірі болатын. Алайда өткен 25 жыл ішінде қайта қалыпқа келді. Тұрғындары төрттілігін тең өргізіп отыр. Осыдан 4 жыл бұрын ашылып пайдалануға берілген жергілікті клуб ауылдың мәдени ошағына айналған. Ең бастысы ауылда көші-қон тоқтап, демографиялық өсім артты дейді ауыл ақсақалдары. Олар соңғы жылдары көптеп ашылған кәсіпкерлік нысандары жұмыссыздықты жоюға сеп болғанын айтады. Былтырдан бері мынау пилотный проект дейді, Қазақстан бойынша бірінші рет осындағы барлық жеке шаруа, шағын шаруа қожалықтар бірігіп, Рахат плюс деген жеке шаруа қожалығын ашып жатырмыз. Алдымызда еші жақсы сондай көтерме пландар бар. Мына сүт қабылдаймыз ба дегенде планымыз бар халықтан. Соған мемлекеттің бағдарламасы менен 20-20 кредит алып, осындағы кооперативтің қарамағындағы жұмысшылар кредит алып, соған сауынды, дойыны, сиыр алғымыз келеді. Ал Құмқұдық тіректі ауылдардың бірі. Соңғы уақытта Сываға, Құлан, Алтын асық секілді мемлекеттік бағдарламалардың көмегімен мал басын көбейтіп, асылдандыруды қолға алғандардың саны да артып келеді. Ауылға ауыз су құбырының тартылғаны көп мәселенің түйінін шешкен. Халыққа 2 жыл болды су келді. Оның өзі көптеген жеңілдіктер тасып, бұрын шелектеп, шанаменен су таситын ек, оның бәрі қалды. Жағдай қазір ауылдың жаман емес, жақсы. Халықтың тұрмыстық жағдайларда бұрын қарағанда қазір жүріп келе жатыр. Күзгі егін орағы кезінде мол өнім алып, көпшілікке үлгі көрсетіп отырған облыстағы маңдайалды шаруашылықтардың бірі Құмқұдық серіктестігі. Шаруашылық маман даярлауға үлес қосып келеді. Мұнда көпсалалы колледждің 22 оқушысы тәжірибеден өтуде. Аудан орталығынан келген балаларға жатақхана да бар. Аудан бойынша 60 студентіміз осындай машықтандырудан өтіп жатыр. Комсомолдың орталығында көпсалалы колледждің өзінің жатақханасы бар. Орталықтағы жауапкершілігі шектеулі серіктестікпен келісім шарт бар. Ол кісілермен де балаларымызды сол жерге жіберіп, 60 баланы машықтандыру жұмысын жүргізудеміз. Ал мына Құмқұдықта ерекше айтылып тұрғаны, Құмқұдыққа өзіне жатақхана жасалды, және де балалардың жұмыс жасауына оқу залы бар. Бүгінгі күні толыққанды жұмыс жасауға дайын. Ауылда 1000 жарымнан астам тұрғын бар. Әлеуметтік мәселелердің басым көпшілігі шешілген. Соңғы жылдары елді мекеннің дамуына дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша келіп жатқан жас мамандарды атсалысуда. Әнуарбек Мырзатайұлы, Мержан Аманжолов, Қазақстан.